Сәлем, достар, бұл не болды талдау? Нұрсұлтан Назарбаев енді точно просто пенсионер. Естеріңізде ме, былтыр қаңтар оқиғасынан кейін, ол екі аптаға созылған үнсіздіктен кейін халықтың алдына шыққан кезінде, енді мен ешқайда қашқан жоқпын, Астанадамын, жай ғана пенсионермін деген мойындауын жасаған еді. Ал сол кезде интернет бұғатталып, барлығымыз мемлекеттік телеарнаға телміріп қалған кезде айтқан үндеуін сіз де естіген шығарсыз. Егер ұмытқан болсаңыз, есіңізге салайық. Сообщаю, что я в 2019 году передал полномочия президента Қасым-Жомарту Тоқаеву. И с тех пор являюсь пенсионером. Пенсионер екенін мойындаған атамыз сол кезде тағы бір жайтты де мойындап қалды. Бәлкім өз еркімен емес шығар, кім білсін, бірақ бұл жағын бір құдаймен сол кезде ағордамен кітапхананың арасында болған даудан хабар бар, іштей білген адамдар білуі тиіс. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев обладает всей полнотой власти. Он председатель Совета безопасности. Я бар пәленің барлығы осы ұлттық қауіпсіздік кеңесінің кесірінен шыққан. Олай деуіміздің себебін сәлден соң түсіндіреміз. Ал сіз біздің арнаға қосылып, лайықты десеңіз, лайықты басып қойыңыз. Он председатель Совета безопасности. Естіп тұрсыздар ғой, он председатель Совета безопасности деді. Ал осыдан 2 жыл бұрын Нұрсұлтан Назарбаев отставкаға кеткен кезінде мүлдем басқаша айтқан еді. Нашими законами я наделен статусом первого президента и Эльбасы лидера нации. Остаюсь председателем Совета безопасности, который законами наделен серьезными полномочиями определения внутренней и внешней политики страны. Ел арасында осыдан кейін Тоқаев жайғана транзиттің ролін атқарады, ал билікке Дариға Назарбаева келу мүмкін деген күдіктер тараған еді. Ол кезде тұңғыш президенттің қызы сенат төрағасы болатын. Ал конституциялық заң бойынша, егер президентке қандай да бір жағдай орын алатын болса, онда оның орнына уақытша сенаттың төрағасы келуге құқылы. Осы жерде ұлттық қауіпсіздік кеңесі өзі не деген сұраққа жауап бере кеткен дұрыс шығар. Бұл президент әкімшілігі жанындағы ашса алақанда жұмса жұдырығында барлық құзырлы орынды ұстайтын орган болатын. Яғни ұлттық қауіпсіздік кеңесінің төрағасы кім, демек билік соның қолында деген сөз. Ұлттық қауіпсіздік кеңесіне жармасып төрағалықта отырмағанда 2019 жылы елбасы отставкаға кеттім деген кезінде биліктен әдемақ кететін еді. Қазіргідей қадірі қашып, ақ сарайда тығылып отырмас еді. Керісінше, мемуар жазып, елдің арасына шығып, сұхбат беріп, ал студенттерге лекция оқып отыруына мүмкіндігі бар еді. Бірақ... Я принял непростое для себя решение сложить с себя полномочия президента Республики Казахстан. В этом году исполняется 30 лет моего нахождения на посту высшего руководителя нашей страны. Я был удостоен великой чести моим великим народом стать первым президентом независимого Казахстана. Естеріңізде ма, транзит ретінде таңдалған мұрагерін Назарбаев сол кезде былай мақтаған еді. Рядом со мной он работает с первых дней независимости Казахстана. Я хорошо его знаю. Он человек честный, ответственный, обязательный. Поддерживает всецело проводимую политику внутри страны и вовне. Все программы разрабатывались и принимались с его участием. Я верю, что Тоқаев именно тот человек, кому мы можем доверить управление сегодня Казахстаном. Бірақ транзит болуды Тоқаев қаламады. Сондықтан қаңтар оқиғасы кезінде ол ұлттық қауіпсіздік кеңесінің тізгінін өз қолына алғанын мәлімдеген еді. Міне осы кезден бастап, яғни Назарбаевтан толық билік кетіп, Тоқаевтың қолына келді деуге болатын шығар. Поэтому, как глава государства, из сегодняшнего дня председатель Совета безопасности
намерен действовать максимально жестко. Это вопрос безопасности наших граждан, которые обращаются с многочисленными просьбами ко мне защитить их жизнь. Мне 2022 жылдан қаңтарынан кейін болған оқиғадан кейін Қазақстанда біраз дүние өзгерді. Нұрсұлтан Назарбаевтың қолынан қауқар кетті, ақыры міне парламент елбасы туралы заңның күшін жойды. Заң күші жойылғаннан кейін тұңғыш президенттің өзінің отбасының шоттарына, мүлкіне деген кепілдіктер күшін жояды. Бүкіл халық болып конституцияға өзгерістер енгіздік, сол халықтың шешімін қазір жүзеге асырып жатырмыз. Енді міне елбасы туралы заң күшін жойғаннан кейін тұңғыш президентке тіл тигізу, ар-намысына тиюге шектеу қоятын заңда күшін жойып отыр. Парламенттегілердің түсіндірмесіне қарағанда елбасы туралы заң жоқ болса, оны қорғаудың не қажет бар деген ұстаным айтылуда. Тіпті енді мемлекеттік күзет те оны қорғамайды. Негізі тұңғыш президент туралы заң алғаш 2000 жылы қабылданған еді, ал 2010 жылы парламенттегі кей жағымпаздар ұлт лидері елбасы деген статусты берейік деп ұсыныс жасап шықты. Әрине, оны Нұрсұлтан Назарбаев қабылдамаған сияқты болды. Өйткені алдына келген заңға қол қоюдан бас тартты, бірақ 30 күннің ішінде парламентке қайтармады. Сондықтан заң қабылданды деп қабылданды. Елбасы туралы заңның негізінде кейін қылмыстық кодекске де үлкен бір бап енгізілді. 373-ші. Онда егер елбасына ар-намысына тиіп тіл тигізетін болса, 2000 айлық көрсеткіш есебінде айыппұл төлейді және 2 жылға сотталуы мүмкін деген қарастырылды. Ал бақта егер ол туралы қандай да бір қауесеттер айтылатын болса, онда 3 жылға сотталуы мүмкін еді. Тағы бір бап оның отбасына қатысты, яғни оның отбасы мүшелеріне тіл тигізіп ар-намысына тиетін болса, онда 5 жылға дейінгі заң қарастырылған еді. Енді міне осы елбасы туралы заң күшін жойды, бірақ бұл Нұрсұлтан Назарбаевты қорлауға болады деген сөз емес. Ол қатардағы қарапайым азамат, яғни бізбен сіз сияқты заңда қорғалады. Бірақ бұрынғыдай ешкім сотталмайды. Ал азаматтардың ар-намысына тию заңында бізде 200 айлық есептік көрсеткіш негізінде айыппұл қарастырылған және 180 күнге қоғамдық жұмысқа тартыласыз. Міне, жерге түсті деген осы шығар.